Şükran, Allah mərhəmətinə, xeyrəmizə nail ol. Bu gün qurumuzu birlik etməsin, xeyir etsin. Жағдайда көтеріліп гимн ойнайды ғой біреу спорт саласында біреу жаңағы патшалардың кездесуінде сол үшін бауырлар өздеріңе деген біздің ойымыз тілеулесіміз ерекше әрдем тілеулесіміз енді құдай қаласа айтарымыз бауырлар ұлт жанашырлығымызды дін жанашырлығымызды алдына қоюға соны ұмытылып жүрсеңіздер мынау мысырлық мұхаммад деген жігіт бар Біз баяғы сол 81-ден кешін жылдардағы олимпиада ғой дзюдодан олимпиадаға жаңағыда финалға шығып тұр финалда япониялық спорт немен шығады екеуі енді анау кім жаңағы японец соның алдындағы пол финалда аяғынан жарақат алып алған да и кілемге көрініп жай аяғын сілтеп басып кіріп келе жатыр елдің бәрі көрді да болды бүгін в общем алтын мысырға кетті египетқа болды 100% сенімді елдің бәрі өйткені японец травма алған соның алдында екеуі жаңағы не күрес басталады сөйтіп күресіп жұлқылап бір бірін әдіске салып жүрген кезде анау мысырлық ананы көтеріп әдіске салайын деп жатқан кезде мынау ауыратын аяқ жағына келіп тұр да анау приема сөйтеді да анау астына ығына жығылып мысырлық құлай салады в общем анау үстіне құлай салды болды алтын японияға кетті күміс мысырға кетті кейін мына жақта жаңағы журналистер күтіп тұрады ғой ондай мәселені е анадан сұхбат алып жатыр да сен әдейі істедің біз бәріміз көрдік неге олай істедің дейді сендер мысыр тарихында жалпы бұндай күрестің осы түрінен дзюдодан сендерде болмаған алтын бұдан кейін де құдай біледі қашан болады ол сен әдейі істедің деп жаңағы журналистер сондай мәселе көтереді сонда жаңағы мұхаммад мысырлық жігіт жылап тұр өзі ше дұрыс айтасың дейді мен бүткіл өмірім осыған салдым дейді қанша денсаулығым кетті оңай болған жоқ сондай шыңға шығу дейді бірақ мен дінім рұқсат бермейді дейді біреудің жаңағыдай аянышты халін пайдаланып кетіп мен дінім рұқсат бермейді әйтпесе мен өзім алғым келіп тұр дейді ал бірақ ана жігіт жылап тұр ғой ана жерде сонымен эфир сол аяқталған кейін бірнеше уақыттан кейін жаңағы япония мемлекеті жаңағы мысырлық жаңағы мұхаммад деген жігітті арнайы шақыртады и жаңағы самолетте кәдімгідей қызыл дорожкамен кәдімгідей патша күткендей күтіп алады да ана кісіні президент бүткіл халық болып риза болып сөйтіп жаңағы жігітке японияның құрмет азаматын берген енді бір қызығы япония мемлекетінде содан кейін көптеген жапондық жастар дінді қабылдапты әлі күнге шейін жапония мемлекеті ислам дінін жақсы көреді екен жапонияға барып келген жігіттер айтып жүр көп намазхана ашып тастаған мұсылмандарға деген көз қарастары олардың японияның өте керемет дейді сондағы жаңағы өздерің сияқты бір спортсменнің жаңағыдай істеп тұрған көргендері ғой айтарым мынау салауат айтып тұрыңыздер салауат ше жақсы болды мынандай бір тәсілдер ыңғайлы болды басып жүре бересің дейді баяғыда ана сала құлашы мынандай 99 тәсіп алмайсың да қолыңа ыңғайлы мәселеде дейді басып жүре беруге өйткені құрандағы аят салауат айту алла құранда айтқан расында алла оның періштелері пайғамбарға салауат айтады әй иманға келгендер сендер де салауат айтыңдар дейді жаңағы сол жарысқа бара жатқан кезде де келе жатқан кезде де арасында айтып жүріңіздер салауат мыңнан түсірмей өзіңізді қойып алыңыздар да міне бүгінгі нем мыңнан түспеймін айтып тастайын деп сол салауат айтып жүріп сөйтіп жарысқа шығып жүрсеңіздер онда шайтан азыға алмайды сіздерді жаман ой салмайды сол салауаттың баракатымен жаңағы мұхаммед әли секілді дінге сондай бір жанашыр сондай бір жақсы жағыңыз дамиды дегенім ғой өйткені қазір қарап отырсаңыздар шыны керек қазір заман өте қиын жан жағың бәрі фитна ал сіздердің орталарыңыз мүлдем басқа ғой ал сол ортадан сіздерді былай құтқаратын салауат та ол нұр кім пайғамбардың атын көп айтып жүрсе аллахумма салли аля мұхаммад деп
Nurdun içinde yürüdü. Sol nur, köz tül degen bar, bilesizler koyun. Kazı, elin bayağı karab otur özlerine mesela da. Oy, mını batırlar şıkıp geledir Allah'a şükür. Bırak köz tül degen bar bağırlar. Canaday üyden şıkartın gezdi, kün delikti. Ekim erti ayeti kursiydi, ekim erti okunuzdur. İşte özünüzde dem salıp, keyin. Canaday salavatlarınızı ayta yüzsenizdir, Kuday kalası ya şapkat. Kuday kalası, onda canaday Allah'ın nazarında bulasınlar. Sol sebepte Allah'a şükür, Allah'ın tuğunun aslında mine, batırlar kaz bas kosu osunday adetimiz var. Bugünkü sol sert sizlerge buyurgan ekim Kuday'a şükür. Solay kabıldanızlar, айтары осы неден қайтпаңыздар. Осы қарапайым болып жүрулеріңізден, я шапкат, бауыр, молодец. Ада неміз бөрікті киіп алып шыққан кезде, марқамыз қозып тұрады, мен қазақтың батыры деп. Сонда рұқсат болса, мынау Шапкат Рахманов бауырымызға мына сертификат, Омран қажылығы Алаш тебінің атынан бауырым. Ал бауырым құтты болсын. Алла мына қабаға шақырған екен. Дәл сонда сертификат мынау Асу Алмабаев бауырымызға. Ал бауырым құтты болсын. Ай, бәрекелді. Тамаша.